14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Билік өкілдері соңғы жылдары денсаулық сақтау саласына айрықша ден қоя түсті. Жыл сайын тұрғындардың денсаулығын нығайту үшін үкімет бюджеттен 100 миллиард теңге жұмсайды. Өйткені біз мемлекеттің басты қазынасымыз. Дені сау ұлт қана өркениетті, қуатты ел бола алады. Ассаламу алейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз денсаулық сақтау саласындағы оң әрі нәтижелі жұмыстарға тоқталамыз. Денсаулық сақтау елімізде қаржы ең көп бөлінетін салалардың бірі. Ал қазынадан шығар сол қаражат әр облысқа әр қалай бөлінеді. Өйткені адам саны мен науқастардың көптігі басты назарда. Табиғи өсім бойынша оңтүстік Қазақстан облысы көш басында тұр. Өңірдегі халық саны 3 миллионға жақын. Стратегиялық маңызы бар облыстың ел демографиясын дамытудағы үлесі зор. Біздің бір перзентханадағы босанған балалардың саны бір облыстағы босанғандардың санымен бірдей. Бізде қазіргі таңда осы перзентханалардың жетіспеушілігі байқалады. Бізде облыс бойынша 4 перинаталдық орталық бар, оның тек қана біреу кәдімгі заманауи үлгіде салынған, қалғандары бейімделген жағдайда. Сондықтан қазір бұл мәселені облыстың әкімінің алдында көтеріп отырмыз. Облыстың әкімінің шешімменен қазір Сарыағаш қаласында, Шымкент қаласында осы перзентханалар салу жайында жер бөлініп, ол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Елімізде әрбір 4-ші сәби оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келеді. Яғни аймақ Қазақстан бойынша алғашқы орында. Бүгінде облыста ана мен бала өлімі айтарлықтай төмендеген. Бұл игілікті істердің нәтижесі. Біріншіден ана өлімі 35%-ке төмендеді. Осы сала бойынша талдау жүргіздік, қай жерден неге өсіп жатыр деген мәселені көтердік. Сондықтан жылдың басынан бері Сарыағаш Мақтаарал аудандарында бір-бір дәрігер, реаниматолог, гинекологтарды 5-6 айға сол екі ауданға командировкаға жібердік. 5-6 айдың ішінде сол жердегі дәрігерлерге үйретіп, сол жердегі ауыр халдегі әйелдерге көмектесті. Соның арқасында қазір бұрындары республикада 1-2 орында ана өлімінде осы бойынша орын алып келетін болса, қазір биылғы жылы 5-ші орынға түсіп отырмыз. Оңтүстікте жыл сайын 80 мыңға жуық нәресте дүние есігін ашады. 2011 жылдан бері жұмыс істейтін нөмірі 4-ші облыстық перинаталдық орталық 140 төсек орынға есептелген. Шалғай аудандарда шала туған балалар осында жеткізіледі. Кесетілігімен жасалған әйелдерді біз алты сағатқа дейін ұстаймыз, алты сағат ішінде давлениесі, пульсіні, бәрі гемодинамикасын бақылаймыз. Егер гемодинамикасы бәрі жақсы болатын болса, алты сағат ішінде тұрғызып, кесетілігімен жасалған операциямен туылған әйелдерді алты сағат ішінде тұрғызып, анализдерін бақылап, оларды профильді отделениеге, послеродовое отделениеге ауыстыруға әрекет істейміз. Реанимацияда бізді 12 койканан не қылады, 6 койка беріміне 2 қабат әйелдерге, 6 койка операция кесетілігімен босанған әйелдерге жолданған. Жаңа технологияға сай жоғары деңгейлі медициналық көмек көрсетуде мамандардың біліктілігі шешуші рөл атқарады. Зертхана бөлімі меңгерушісінің сөзінше, осындай қондырғылардың Қазақстанға әкелінгеніне көп бола қоймапты. Әзірге баламасы жоқ медициналық аппарат біздің облысымызда екеу ғана. Оның көмегімен орталық қызметкерлері мониторинг жүргізіп, босандыру әдістерін белгілейді. Бізде барлық облыста жаңа толған нәрестелердің анализдерін осында келеді. Осында осы аппараттардың көмегімен жасап шығарамыз. 660-шы бұйрық бойынша мемлекетіміздің 31-ші тамыздағы 2017 жылғы жаңа туған нәрестелерге 3-5 күндері анықтау керек осы ауруларды. Ертерек анықталған жағдайда мүгедектіктер жойылады. Сондықтан осы анализдің маңызы өте зор. Осы анализ арқылы біз баланың болашағын жақсылыққа апара аламыз. Перинаталдық шығындарды төмендетуді көздеген орталықта жаңа туған нәрестелер кенгіру әдісімен жетілдіріледі. 500 грамм көлемінде туылған сәбилер де бар. Олар жасанды дем алып, түтікше арқылы ана сүтімен де қоректенеді. Орталықта әр босанушы ана жайлы бөлмелерде жатады.
оларға психологиялық көмек көрсету дәрігерлердің міндетінде. Алтынай Мырзабекова шекесі торсықтай олды дүниеге әкеліп, тағы да ана атанды. Перзентінің есімін Аслан деп қойған. Қазір нәресте мен босанған ананың жағдайы қалыпты. Мен Байдебек ауданы Шаян ауылынан келдім. Босанғаным 3 сағаттай болып қалды. Операция арқылы босандым. Бәрін сезіп жаттым операция кезінде. Баланың жылағанын да сездім, алып атқанын да сездім. Дәрігерлердің бәріне алғысым зор. Аудан орталығынан мен кеше келіп түстім. Өзім бұл 3-ші босануым. Бір ұл бір қызым бар. Таяуда ғана мәжіліс төрағасының орынбасары Гүлмира Есімбаева елдегі денсаулық сақтау жүйесін қарқынды дамыту үшін емдеу орталықтарын толық сандық форматқа көшіру керек деген еді. Бұл бағыттағы жұмыс оңтүстікте қарқынды жүріп жатыр. Бұл жұмысты 17 жылы біз бастадық, 38 мекеме бұл жүйеге өтті. Былтырғы жылы 2,5 мың компьютерлық техникамен қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда 7,5 мың компьютер сатып алуға тендер жарияланды. 6 айдың қорытындысыменен біз 100% бұл жұмысты бітіруіміз керек. Ары қарай жылдың аяғына шейін ол жұмысты жетілдіруіміз керек. Келесі жылға елбасының тапсырмасы бойынша бұл цифрландыру мәселесін біз осы жылы толықтай аяқтаймыз. 2015 жылы жұмысын бастаған Шымкент қалалық балалар ауруханасы Асар шағын ауданында орналасқан. Аумағы кең, екі корпустан тұрады. Жаңа туған сәбиден бастап 15 жасқа дейінгі жеткіншектерді емдеу үшін тәжірибелі дәрігерлер барын салады. Бастапқыда 270 орынға лайықталған медициналық мекеме қазір қызмет көрсету сапасын жоғарылатты. Денсаулық сақтау басқармасының бұйрығымен басқа да бөлімшелер қосылды. 2016 жылы сәуір айында жаңа туылған нәрестелерге, соның ішінде диафрагма патологиясы, диафрагмальная грыжа, сол патологияға көмек көрсету мақсатында жаңадан төсек орындар қосылды. Мұны биыл паллиативтік көмек көрсету ол қосылып отыр, 15 төсек орын. Қазіргі таңда аурухана 315 төсек орынды. А корпусында қабылдау бөлмесі, жарақаттарды емдеу пункті, шұғыл жеткізілген науқастарға шағын операциялық бөлме, қарқынды терапиялық емдеу палаталары бар. Қабылдау бөлмесінің жұмысы әрдайым қым қуыт. Мамандар әр науқасты қабылдап, ем-дом бөлімдеріне жіберіп жатыр. Шолпан Бауыржанқызы елдің аузында жүрген білгір кардиолог. Оның талпынысы, үздіксіз ізденісі, нәтижесіз қалған жоқ. Тынымсыз еңбегінің арқасында қазір бір бөлімді басқарып отыр. Жүрегінде ақауы бар дімкәс балаларға 30 төсек орны берілген. Бұрынғымен салыстырғанда екі есе көп. Өткені әлем бойынша жүрек ауруы қауіпті дерттердің басында тұр. 2011-де жүректі түсірген тек қана Югов. Сенің клиникасы бар ғой, солар тек қана түсірген. Күніне біз 7-6 науқас қабылдаймыз. Бұл өзі аппарат портативный деп айталады да, кардиология бөліміне түскен науқастарға өзі істейміз өз жүректін. Бізде тағы да холтер деген бар. Холтер деген суточный мониторинг ЭКГ деді. ЭКГ аппаратты бір сутка киетіндер. Кигіземіз да бір суткаға пациенттерге. Асардағы аурухананың жаңа компьютерлік томографиясы бар. Оның дәстүрлі компьютерлік томографиядан артықшылығы мол. Қондырғы көмегімен санаулы секундта мәліметтер жинап, бір сәттік мерзімде тыныс алуды тоқтату арқылы бүкіл анатомиялық аумақтың кескінін алуға болады. Операция залы да соңғы үлгідегі жаңа технологиямен жабдықталған. Әр науқас пен ем жүргізуге ыңғайлы. Бұрынғы жағдайға қарағанда қазір тым жақсы дейді Еркебай Тәліпбайұлы. Қазіргі заманға сәйкес бізде екі зал бар операция жасайтын. Біреу хирургиялық залы, екінші жарақат және ортопедия жасайтын, отау жасайтын залы. Осы залда жарақат және ортопедиялық науқастарға операция жасаймыз. Мысалы, сынған, шыққан, кеуде ақаулар болады, жамбас ақаулар болады, сынықтар болады, мысалы, аяқ, қол сынған кезде. Және мысалы, майтабан ауырлар болады, соларды біз операция жасаймыз. Сөйтіп, науқастар жазылып кетеді. Қазір облыста 2500-ге жуық бала неврологиялық аурумен арнайы есепте тұрады. Дәрігерлердің мәліметі осындай. Бұған дейін бұл балғындар оңалту емін алу үшін
Астана мен Алматы қалаларына баратын. Себебі облыста бүгінге дейін сал дертіне шалдыққандарды емдейтін мекеме болмаған. Енді балалар мен олардың ата-аналары уақытлы әрі кешенді оңалтуға қол жеткізе алады. Бізде енді қазір әрбір саланың өзің алға қойған нелері болады ғой. Осы кім жаңа саланың ішінде оңалту саласын өте көңіл бөлінген. Балаларды қабылдау кезінде балаларды арнайы шкалармен қабылдап аламыз. Баланың жағдайын білу үшін. Оңалтудың несін аяқтау кезінде жаңағы баланы қайтадан сол мультитартты команда дейді, сонымен бірге көріп, қайтар кездегі баланың жағдайын жаңа шкалармен анықтаймыз. Сөйтіп, баладағы өзгерістерді әр кезең-кезеңмен бағалап отырамыз. Бұл балаларды оңалтуға арналған Шымкенттегі екінші неврологиялық орталық. Алғашқысы 3 жасқа дейінгі балаларды оңалтуға жағдай жасаса, онда 3 жастан 14 жасқа дейінгі балалар емделеді. Орталықта медициналық қызметтің сапасын арттыру басты назарға алынған. Балалар үшін қажетті емнен бөлек суы жылы бассейнде қарастырылған. Өйткені су ішіндегі жаттығу гипергенез ауруынан айығуға жәрдем береді. Орталықтың тағы бір ерекшелігі республикамызда болмаған роботтандырылған локомат аппаратының алынуы. Роботтандырылған құрал жүріп тұруы қиын балаларды сауықтыруға аса қажет. Құрылғыға отырған балаға арнайы аяқ киім кигізілсе, ол өздігінен қозғала бастайды. Аппаратта жасалған жаттығулар бұлшықеттердің дұрыс жұмыс істеп, қайта қалпына келуіне ықпал етеді. Яғни қимылдың жақсаруына өзіндік үлесі бар. Ең бастысы басқа қалаларға сабылудан арылған ата-аналар мұндай орталықтардың өзімізде де ашылғанына разы. Біз Астанаға да бардық, Алматыға да бардық. Барлық жерде лечение алдық. Енді Құдайға шүкір, көптен көп рахмет. Осы аппарат осында келді. Біз осы аппарат үшін, локомат үшін Астанаға баратын едік. Енді бармайтын болдық, өзіміздің Шымкентте бияққа келдік. Қазір нәтижеміз жақсы. Аяғымызды сәл-сәл қимылдататынды шығардық. Өзіміздің жүргіміз келеді. Алланың шарапаты жаусын осы орталықты ашқандарға. Басқа не деймін, көзімізге жас алғаннан басқа түк қалмайды. Орталық масса жасау, ойын бөлмелері мен оңалту құралдары секілді керек жарақпен толық қамтамасыз етілген. Арнайы есепте тұратын балғындар өздері тіркелген емханадан осында жолдама алып, мемлекеттік портал арқылы жата алады. Ата-ана мен бала жататын палаталар өте жайлы. Қызым болады, 3 жасар қызым, өзіміздің Киртте Мақтарал ауданында учетта тұрады, невропатологта. Осы жерге лечение алып, жақсы орталық неғылды деп, берілді осы жерге деп, маған портал жазып, әйтеуір осы жерде емделіп жатырмын, өте жақсы. Ем-домның бәрін қабылдап жатырмыз. Өзім көңілімен толып, әйтеуір жақсы қарап жатыр. Тағамдарда, жататын жайы да жылы. Қызым жақсы болып жатыр әйтеуір. Содан жақсы болып кетсін деп сатырмын әйтеуір. Одан бөлек Монтессори кабинеті бар. Тумасынан сал ауруына шалдыққан бүлдіршіндердің сауығып кетуі арнайы бағдарлама арқылы қадағаланады. Жалпы Қазақстанда 180 мың медицина қызметкері бар. Олардың 58 мыңы дәрігер. Сырқатпен жаны бір мамандардың адам өмірін арашалаудағы жұмысы ерен. Оны біз күнделікті өмірде көріп, талай мәрте тәнті болып жүрміз. Біз айтқан бүгінгі жетістіктер отандық медицинаның дамуы мен ондағы оң өзгерістердің көрінісі екені анық. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жүздескенше ағайын.